Үшінші тапсырма. Do the crossword puzzle. Кроссвордты шешуіміз керек екен. Бізге суреттер берілген, сол суретте не бейнеленгенін айтуымыз керек. Мысал ретінде біреу берілген екен. Біріншісінде ears. Екіншісі hair. Үш mouth. Төрт legs. Бес eyes. Алты hands. Жеті nose. Сегіз head. Төртінші тапсырма. Read and match, then color. Оқыңыз және суреттермен сәйкестіріңіз және де бояңыз. Біріншісі it's got five legs. It's green. Оның бес аяғы бар және ол жасыл. B. Екіншісі it's got two heads. It's purple. Оның екі басы бар. Ол күлгін. A. Үшіншісі it's got six eyes. It's blue with green hands. Оның алты көзі бар. Ол көк және қолдары жасыл. C. Төртіншісі it's got one big mouth. It's red with a blue nose. Оның үлкен аузы бар. Ол қызыл және мұрны көк. Бұнымыз D суретіне сай келеді екен. Суреттерді бояймыз. Бесінші тапсырма. Make sentences. Сөйлемдер құрастырыңыз. Бізге сөздер берілген, сол сөздерді қолдана отырып, have got, has got конструкциясын қолданып, сөйлемдер құрастырамыз. Біріншісі, I've got two legs. Менің екі аяғым бар. Екіншісі, we have got red hair. Үшінші, they have got green eyes. Төрт, he has got a big mouth. Бес, you have got big hands. Алтыншысы, she has got a big head.